Саламатсыз ба, құрметті студенттер. Европа мен Америка елдерінің қазіргі заман тарихы бойынша кезекті дәріс тақырыбы Германия 1945-2019 жылдары. Лекцияның тақырыптары силабус бойынша қарауға мүмкіндігіңіз бар. Европа мен Америка елдерінің қазіргі заман тарихы пәні бойынша дәріс тақырыбы Германия 1945-2019 жылдардың дәрістің мақсаты. Екінші дүниежүзілік соғыстан кейінгі Германиядағы саяси өзгерістер, мемлекетті бөліске салу мен ыдырауы, әлеуметтік-экономикалық даму туралы мағлұмат беру арқылы білімділікті қалыптастыру. Студенттердің ойлау қабілетін үнемі жетілдіру мақсатында жаңа тақырыптың мазмұнын дамыта отырып, тарихи оқиғаларды, фактілерді салыстырып, талдауға, үйрету білім алуға құштарлығын дамыту. Германияның бірігу мен ішкі және сыртқы саясаты туралы тарихи деректер арқылы көздерін жеткізіп, дұрыс түсініктерін қалыптастыру. Екінші дүниежүзілік соғыстан кейінгі Германияның саяси экономикалық дамуы. 1945 жылы 23 мамыр айында Германияның мемлекет тіршілігі тоқтатылды. Екінші дүниежүзілік соғыстың нәтижесінде одақтастар армиясы фашистік Германия оккупациялады. Германия территориясын АқШ, Ұлыбритания, Франция және КСРУ мемлекеттері оккупациялап, 4 зонаға бөлді. АқШ, Ұлыбритания, Франция оккупацияған зона батыстық зона деп аталды. КСРУ оккупация зона шығыстық зона деп аталынды. 1946 жылдың 2 желтоқсанында ағылшын Америка зоналар бірігіп Бизонияға айналған болатын. 1948 жылдың ақпанында Бизонияға француз зонасы қосылып, Тризония пайда болып, бірыңғай экономикалық аймаққа айналады. Жалпы батыс оккупациялық зонасының экономикалық даму деңгейіне Маршалл жоспары көлеміндегі көмек елеулі ықпал етті. 1949 жылы батыстық зонада Германия Федеративтік Республикасы құрылды. Германия Федеративтік Республикасының басшысы федералды президент болды. АқШ, Ұлыбритания және Франция оккупациялық әскері батыс Германия жерінде қала отырып, оның ГФР үкіметінің қатынасына оккупациялық статут арқылы белгіленді. Егемендігі шектеулі болса да, бұл батыс Германияны 1955 жылы 9 мамырда НАТО-ға мүше болуына жол ашқан еді. Германия Федеративтік Республикасы экономикалық жақсартқан Германияның ғажайыптық сәулетші деп аталған профессор Людвиг Эрхард болған. ГФР халық шаруашылығының министрі 1949-63 жылдары федеративтік канцлердің орынбасары 1957 жылы федеративтік канцлер 63-66 жылдары. 60-шы жылдардың басында АқШ-тың үкімет басына Джон Кеннеди келгеннен кейінде олар өзінің батыс Германияға қатысты саясатын жүргізіледі. Халықаралық қатынаста алға жылжу мақсатында 60-шы жылдардың ішінде батыс Германия шығыс Еуропаға елдермен де қатынасын жақсартуға талпынады. Хальштейн доктринасы 1949-69 жылдары жүргізіледі. 1969 жылдың 5 наурызында федеративті президент Густав Хайнеман болды. Аденауэрдің түсінде шығыс пен батыстың өзара түсіністігін жақтаған болатын Вилли Брандт.
1969 жылдан 74 жылға дейін федералды канцлер болатын Вилли Брандт. Ол қоғамды дамытудың ең тиімді жолы ретінде әлеуметтік реформаларды қарастырады. Сонымен қатар Вилли Брандт үкіметі жоғары білім жүйесін реформалауды да қолға ала бастады. 1969-71 жылдары стипендиямен қамтамасыз ету, ақысыз білім беру, академиялық дәрежелерге қорғауға үлес қосу жөнінде федералды заңдар қабылданған болатын. 70-ші жылдарда Европада қауіпсіздік және ынтымақтастық жөнінде мәжіліс көлемінде мемлекетаралық ынтымақтастыққа қол жеткізіледі. Вилли Брандт қызметтен кеткен соң 74-ші жылдың 16 мамырында үкімет басына Гельмут Шмидт келеді. 74-79 жылдар аралығында Вальтер Шейль. Ал 79-84 жылдары Карл Карстенс. 70-ші жылдарда бір қатар капиталистік елдермен салыстырғанда Германияның жаппай ереуілдік қозғалыстар көп бола қойған жоқ. Бұл негізінен елдегі әлеуметтік саясатын жетістіктермен түсіндіріледі. 1980 жылдардағы Германия. 1982 жылы Шмидт үкіметі жанұя және жастар заңы бойынша бөлінген әлеуметтік шығынды 10,3%-ға қысқартты. Шмидт үкіметі сыртқы саяси бағытында француз президенті Жискар Дестенмен бірге еуропалық интеграциялық үрдістің дамуына қол үлес қосты. Бұл Германияның канцлерлері. Герхард Шрёдер, Гельмут Коль, Ангела Меркель. 1980 жылдары екі неміс мемлекетінің арасындағы қарым-қатынастар жаңа сипатқа ие бастады. Германияның бірігу процесі басталады. Бон шығыс германдық басшылықтың жаңа бағытын түсіне білді. Гельмут Коль ГДР-ға экономикалық қолдау көрсетуді жүзге асырғасы келді. 1989 жылдың 9 қарашасында ГДР-да Германия тарихында орын алған елеулі оқиға. 1961 жылдан бері Германияны ғана емес, бүкіл Европаны екіге бөлінген Германия қабырғасы құлатылды. 1990 жылдың шілде айында Михаил Сергеевич Горбачев пен Гельмут Коль арасындағы келіс сөздерден кейін Германияны бірігу мүмкіндігі туды. 1990 жылы 12 қыркүйекте Мәскеу қаласында екі қосу төрт келісіміне қол қойылды. 1990 жылы 12 қарашада келіссөзге қатысушылар екі қосу төрт формуласымен соғыстан кейінгі Германияның құқықтық мәртебесін айқындаған Германияға қатысты соңғы реттеу туралы келісім шартқа қол қойылды. Екі неміс мемлекетінің бірігуінің халықаралық мәселелерін реттеуге дейін екі елдің интеграциялық үрдісі басталып кетті. 1990 жылдың мамыр айында ГДР мен ГФР үкіметтері экономикалық, валюталық және әлеуметтік одақтастық туралы келісім шартты бекітті. Ал 1 шілдеде өз күшіне енді. 22 тамызда ГДР Халық палатасы ГФР сайлау құқығын негізінде жалпы германдық сайлауды өткізу жөнінде заңды қабылдады. 31 тамызда ГФР-дің негізгі заңын 23 бабына сәйкес 1990 жылдың 3 қазанында Германияны біріктіру жөнінде келісімге қол қойылды. Қазан айының ортасында шығыс Германияның әкімшілік жүйесі
батыс германдық жүйемен бірікті. Және өлке ландтагтарына сайлау 14-ші қазанда болды. ГФР-ді НАТО-дағы саяси мәртебесінің өзгеруін оның одақтастары қолдады. АҚШ президенті Джордж Буш үлкені ГФР-ді солтүстік Атлантикалық альянсының жетекші құрамына қатыстыруды аңғартқан және тен құқылы қожбасшылық идеясын ұсынған болатын. Бірақ Гельмут Коль Ресеймен тығыз қатынасты да сақтап қалғысы келді. Ресейлік әскердің Германиядан шығарылуы 1994 жылдың 31 тамызында аяқталды. 1998 жылғы парламенттік сайлау нәтижесінде Гельмут Шрёдер басшылығында социал-демократтар келді. Жаңа канцлер Шрёдердің алғашқы ішкі саяси қадамдары сәтті бола қоймады. Германияның жаңару бағдарламасы қабылданды. 2000 жылдың сәуір айында Эссен қаласында ХДО-ның төтенше съезі өтті. Партия төрағасы болып консерваторлардың жетекшісі лауазымындағы алғашқы әйел адам және КДР-дің бұрынғы азаматы Ангела Меркель сайланды. Германия Федеративтік Республикасы мен Қазақстан Республикасы арасындағы қатынастар. 1991 жылды 1 желтоқсанда Германия Федеративтік Республикасы Қазақстан Республикасын егемендігін таныды. 1992 жылғы 19 ақпанда екі ел арасында дипломатиялық қатынастар орнатылды. Бұл тақырып бойынша семинар өткізу форматы келесі әдістерге тоқталады. Топтық жұмыс, сәйкестендіру әдісі, шот талдау әдісі, ыстық орындық әдісі, ашық және жабық сұрақтар әдісі, дебат әдісі, ауызша баяндау, хабарлама дайындау, тарихи терминдерге анықтама беру, блиц-тест, пікірталас, сызба кестені толтыру және тағы басқалар. Бұл деген әдебиет ұсынған әдебиетті пайдалану мүмкіндігіңіз бар. Тағы да интернет ресурсты пайдалануыңыз мүмкіндігіңіз бар.